Сәлеметсіздер ме? Сіздермен мен Фариза. Сіздермен бүгін осындай сәбіз салатын жасайтын боламыз. Бұл салатты білмейтін кісі жоқ шығар, бірақ мен өз рецептіммен бөлісейін деп шештім. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ол үшін бірінші сәбізімізді осылай үткіштен өткізіп аламыз. Үткіштен өткізілген сәбізімізге керекті мөлшерде тұзымызды салып, жақсылап араластырып 15-20 минутқа қалдырамыз. Осы аралықта сәбіз салатымызға керекті басқа да заттарымызды кесіп дайындап аламыз. Бірінші қиярды осы видеода көрсетілгендей етіп, бірнеше бөліктерге бөліп кесіп аламыз. Достар, егерде менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, мені қолдап отырыңыздар. Және де басқа видеоларымды өткізіп алмас үшін қоңыраушаны басып қойыңыз. Сонда менің жаңадан салған видеоларым сіздерге бірінші болып баратын болады. Міне, сәбізіміз дайын болды. Оны қатты мыжып араластырудың қажеті жоқ. Тұз сеуіп 15-20 минутқа қойсаңыз жеткілікті. Үстіне 2 сарымсақты үткіштен өткіземіз. Кейін дайындап қойған қияр және көкөністерді саламыз. Және мен осындай сәбіз салатқа арналған арнайы корейский қоспа пайдаландым. Өте жақсы дәм береді салатқа. Және үстінен 6% алма сірке суын қосамыз. Кейін қатты қызып тұрған майымызды үткіштен өткізілген сарымсақтың үстіне құятын боламыз. Майымызды құйып, жақсылап араластырамыз. Мен салатқа тағы қант, кориандр, ащы қызылбұрыш қосқан едім. Өкінішке орай видеоға түспей қалыпты. Міне, осымен біздің салатымыз дайын. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіз. Өте дәмді шығады. Сіздермен болған Фариза, сау болыңыздар.